Всем привет, достар! Сіздермен бірге Асимон. Короче, бүгін мен өзіме мама іздейтін боламын. Ал кеттік, ал. Так, мотоциклге отырамыз. Потом, так, білмеймін, әйтеуір іздейміз. Го мама деп бір үйге барып, house 6 дейді. Сол house 6-дан тауып алайықшы, леп ше. Алты квартира, ол жаққа адам сыймайды ғой. Біртүрлі екен. Так, біз келдік, ал. А, ойла, бойым кішірейтіп алайын. Так. Лол, бір бәле, бір бәле, бір, екі, үш, бір бәле үй екен, короче. Так, го мама деп жылаймыз. Мама, жүріңізші. Ойбай, менің мама болыңызшы. Жоқ, мен көтермеңіз, мен мама боламын. Го деп бір бәле десеңші. Точно мамам боласыз ба? Кабан беріп жүрмейсіз ба? Ну ладно, мен сүйе берейін ба? Комнатама апара салыңыз бірден. Ой, рахмет. Алақай. Менің розовый шашты мамам. Аты Лол екен. Розовый шашты мамам дей берейінші. Лол деген біртүрлі екен. Просто так ше. Ура деп айналамыз, айналамыз. Дөңгелек, дөңгелек деп. Так, енді мен мына бөлмені не безендір деп жатыр маған. Бұл сенің комнатаң деп ше. Короче. Так, енді мына жерге розовый андай қылсам, мына жаққа айна, мына жерге айна болады, ана жаққа косметикаларым тұрады. Нелердің үстінде. А, все, болды. Бәрі изи-бизи болып тұр. Так, мына жерге сосын соңында біз андай украшение қоятын боламыз. Ой, дұрыстап қойыл. Ой, е, болды, дұрыстап қойылса болды. Ой, бұл мынау ашуланып былайынан сөйлесең де дұрыс қоя алмаған ес, былай тұрып тұрып не істемесем. Ой, бір шекі ренжіп қаламын бошы. Так, былай, о, нормально. Ей, нормально болды, ұсташы. Я, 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 мама, болды, уже мен өзіме таңдап алдым. Так, окей дейміз да, короче, не істеуімізді, украшение жасауымызды жалғастыра береміз. Короче, мына жерге отыратын болады. Енді біз мынандай жылтырлақтар қоятын боламыз. Мына жерге розовый, мына жер, мына төсекке де қояйықшы. Ту, блин, мама мына жаққа жатпайтын сияқты ғой, өзінің комнатасына жатады ау. А, мама, бежай, мама, қорқам деп, короче, ше, сондай алдап алдап мен бөлмеме жат дейміз. Так, короче, сөйтіп былайынан не істейтін боламыз. Ал мына жаққа ақты қоямыз, потом мына жаққа розовый и оның мына жағына фиолетовый, фиолетовый, короче, сондай әйтеуір күлгін түсті қоятын боламыз. Ой, мына қойылмай қалған несі, күлгін де қойылмай қалды ғой. Ей, нормально, мына жерде уже көп болып кетті. Ал свет сөндірейік. Ой, ал кет. Ой, мынау өшпей қалған несі? Мама, сосед берсей маған. Мам, мам, ты где? Мама, қайда жоғалып кеттің? А, ойбай, қызыл шашты мама. А, ойбай, розовый шашты мама екен сол да. Короче, мама, қысқасы, маған сосед берсе, сосед беруді ұмытып кеткенсің ғой сен. Мам, непонятка, перезагрузка болып қалды, короче, біздің мама. Ну ладно, енді күтейік былайынан. Ля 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 ля, бе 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 ме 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 деп, короче. Мама біздің, ойбай, өзінің бөлмесін істеп жатыр екен. Сейфін ашып қойыпты. Мама кілең розовый түсті ғана істейді ау деймін. Короче, достар, бұл историяны мен бір өзім түсіріп жатырмын. Так. Мама босай. Не дейді? Мен саған бердім деме, бір бәле дейді. Короче, мама, сен маған бермегенсің ғой. Короче, енді ендеше сен тұр да, мен бөлмемді свет сөндіре салшы, только болды. Сосед бермесең. Ой. Мама мне сделал бан. Короче. Ну ладно, қайтадан барайыншы, басылып кеткен шығар. Мамака әдейі бассаң, все, болды, үйіңді бат шат қылып, андай ненің үйі қылып, сөйтіп не істеп кетемін. Ай, мен жылап отыр екенмін ғой. Мама, сен неге мені бұлай банға тығасың? Мен саған ренжідім, не мынау енді? Тоже жылай алмаймын, короче, ше. Былайына шын былай жыламасам, а то жылау біртүрлі екен ше. Так, без причин жылау вообще. Так, мама, бош деді маған, баның алып тасташы. Мама, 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 о, спасибо. Енді есіңді ашсай. Орысша сөйлеу біз үшін сән ғой, сән, сән. Так, енді. Ой, мама, міне, сен мен, не, мен мына бөлмені безендіріп едім, әне сен мынаны деген. Бәрін фокс-мокс дроль-ля қылып тастадың, әне, қарашы, енді болды, мен саған ренжідім, болды. Мен үйден кетем, саған ренжідім. Ой, мына есік ашылмай қалды ғой. Ой, менде сосед жоқ екен ғой. Мама, давай есік аш. Открой дверь без ключа, короче. Так, мама, күтеміз. Холодильникті ашып, мороженое жеп жатыр. Мен мына жақта есік аш деп жатсам, ту, мама, больше болды, мен кетемін. Есік аш тез болсай. Не алып тұрсың? Ой, мороженое ма? Жоқ, мен үйден кетпейтін болдым. Рахмет, рахмет. Кеше ана бермей тығып жатқан, холодильникке тығып қойған мороженое еді, көрдің ба? Мен алып алдым. Айттым ғой мен саған алам деп, алам деп. Мороженоемді жеймін. Тәттісін ай, тәтті, тәтті, күшті. Короче, мама өйстіп ше, өзі мороженое алады, менен тығып қояды андай шкафтардың ішіне, холодильниктің ішіне. Сосын мен бәрібір былайынан тығылып көріп, сылтау іздеп, сөйтіп. Айбай, мама, тамағым ауырып тұр, мама, тамағым ауырып тұр деп жатыр. Мама, тамағым, мам. Ой, мама, лол деген соң түсінбей жатыр ғой деймін, иә. Тағы лол деп көрейікші. Міне, мама, қарасай дұрыстап. Мама, маған внимание жетіспей жатыр, мама. Ту, аналарға емес, маған внимание керек. Бұларға е, бері бала. Мен мамада бір еркелейін деп жатсам, сендер бәрін құртып жібердің. Бері келе, әй, бері кел. Шашымды жұламын қазір, ана аппақ шаштарымды. Мама, тамағым ауырып тұр, мама, ай, мама. Ту, мына мама маған көңіл бөлмей жатқан несі? Өл, ана егіз ба, не? Мен саған екеу қазір таяқ жейсіңдер. Мама, есік ашсай, ұрайын да мен. Мама, мороженое жеп алайын. Так, ту, мама, ашы. Ана екеуі менің нервымды ойнап тұр уже. Қазір сыртқа шығайын сендер, балалар. Е, шашпасай маған ақшаны. Ой, бір, мама, тез есік ашшы, болды. Бері келе. Мә саған, мә саған, ақша ашты. Әй, ма деймін мен саған. Менің розовый шашты мамама не тиісесің? Ойбай, мама, мама, құлап қалды, мама, көмек! Мама, мына жер тайғақ екен, былай зырғанап бара жатырмын әлі де. Мама, босай. Ой, мама, жер тез тайғақ екен, болсай, тез былайынан кетіп бара жатырмын. Ой, мама, жете алмай қалдым ба? Болса, мен былайынан жатып алдым уже. Ой, мама, анау немене? Аз тамақ ішейік бүгіннен бастап, иә ма? Жер тайғақ болған соң, мен де былайынан зырғанап жатырмын енді. Мама, былайынан, былайынан болып қалды енді. Ой, мама, көрдіңіз бе, еще секіріп жатыр мынау. Мама, мен саған көмектесе салайын да, андай ана, ойбай, больницаға барып, иә, больницаға дейін барып, короче, жеткізіп салайын мен былай. Давай, артымнан жүгір, давай, давай, жүгіреміз, жүгіреміз, денені шынықтырамыз, давай, давай. Ой, жетіп қалдым ба уже? Давай, давай, мама, былай қисық емес, былай түзу жүгіреміз. Ой, мама, күте тұр. Давай, мен сені уже жеткізіп беріп жатырмын, сен шаршамасын деп қой. Давай, мама, жүрсей. Ой, мама қайда кетіп қалды? Ой, мама, сен немене, кетіп қалдың ба? Бері кел, мама. Ай, мама, мен мына жақта жатырмын ғой. Мен артық зырғанап кеттім ау деймін. Мамаға барайыншы. Так, мама қайда кетіп қалды? Мама, тоқтасай, розовый шашты мамам, тоқтасайшы енді. Мама, еркелеттік қой. Ема, көк шашты қара ұл ма, қыз ба? А, қыз екен ғой. Ой, шатасып жатырмын. Әне, мама, короче, тағы ашайын жатыр. Мама, мен құлап қалдым. Ай, мама, көтерсей. Мама, құлап қалды қызың сенің. Мама деймін, көтерсей. Алло, алло, мама, непонятка, непонятка. Короче, мама сондай болып қалып жатыр. Ту, мама, загрузка болмай, тез болшы, мені көтерсей, болды. Мама, енді былайынан зырғанай бермеймін, болды. Мама, көтерші. Мына жақта адам, мысық жүр ғой. Так, былайынан қарап қояйық. Новый мама. Ойбай, баспен былайынан. Короче, новый мама іздейміз. Мынау орыс екен. Короче, го мама десе, мына Роберт деген ағылшындық 20 жастағы адам. Короче, не, маған папа болайын деп жатыр деймін. Хай, сен менің папам боласың ба? Жауап күтейік. Түрін қараңдар, қорқынышты. Короче, бұл мені қайда апарады екен? Мына қараңдар, деп алған деп ше, андай бірдеңе деп жатыр, бірдеңе деп жатыр. No, ей, кімсің сен? Түсір бол. А, маманы, ойбай, мынау жайда, көмектесіңдер, мама, өлә. Ойбай, не дейтін едім? Ойбай, қорыққан кезде. Тоқта, ойланып алайын, күте тұр. Роберт ағай. А, ойбай, короче, мама мені, ойбай, мама деп, ағай, мен түсіріңіз. Өлә, мен түсе алмай қалдым. А, көмектесіңдер, мынау мені бір жаққа алып кетіп бара жатыр, ұрлықшы. Қазір мен ойыншығымды тауып алайын қазір. Ойбай, қылыш менде болмайды, маған болмайды. Мен қазір ойыншығымды тауып алайын. Сен ұрам, мә саған, мә, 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 мә. Көрдіңдер ма, ұрып жатырмын мен. Ойбай, дөңгелегі быт шыт болып жатыр. А, көмектесіңдер, ей, апай, көмектесіңіз, помогите. А, мынау ұрсам да немене, құламайтын ағай. Бір жаққа алып келе жатыр әйтеуір. Ойбай, мына машинаның дөңгелегін дұрыстасай. Немене болып қалған? Әй, түсірсей мені. Сенде де андай түсірілмейтін болып қалған ба? Түсір деймін. Бір жаққа алып келе жатыр әйтеуір. Ей, мен тастап кеткен не ана жаққа? Ей, ұрам мен сені. А, қаштым. Мамочки, құтқарыңдар мені. Ойбай, мынау артымнан қуып келе жатыр енді. Кет, кет. Ойбай. Ойбай, мынау келе жатыр әлі. Ойбай, ей, ойбай, ей, кетші бар. Қуыстан кіріп кетеміз өйтіп. Ойна, мама, ойбай. Туым, не дерін білмей қалдым. Мына жақта жатайыншы былай тығылып. Дым болмағанда ана жақта келе жатыр. Ту, келді ғой мынау. Кетші бар. Оф, кетіп бара жатыр. Ей, тоқта, мені алып кетсей. Ей, мені үйіме алып кет деймін. Ой, мынау қуама, мені тастап кеткен несі? Короче, жылаймыз енді, не істейміз? Так, енді біреу көмекке келе ме екен, достарики, чарики? Короче, телефонды аламыз да, Бургерстардың адамына звондаймыз. Енді не істейміз енді, басқа адамдар жоқ, не полиция жоқ, не жоқ. Енді мына жақта отырайық. О, менің тәтем жаңа видео салыпты ғой. Аллахай. Қазір көре жатырмын, мына ойнап болайыншы бірінші. Так, туй, мынау келмей жатқан несі енді? Жаңа ағайды айтып береміз, все болды қазір. Әй, көмектесіңдерші, мына жақта чё-то жазбай жатыр. Жазайыншы мен, а деп. Біреу что случилось деп жазбайды екен. Так, короче, уақыт зулап өтеді деген бұл мынандай болады. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, мына ағай келді ма қайтадан 10 сағаттан кейін. Короче, осындай ғой, мен де сөйтіп санап секунд, сағат дейтін бұрын кішкентай кезімде. Мына ағай тағы да келді. Кетші бер, мен басқа адам шақырған сияқты едім. Сен неге келдің? Мені тез үйіме жеткізіп сал. Come on, come on деп жатыр, короче, жүр деп ше. Ок. Болса тез, мен саған келіп тұрмын уже. Роберт, братан, сен жас болайын дегенше мен уже жаяу өзім үйіме жететін едім. Өрезейді дейді. Не болды дейсің ба? Не деп жатыр мынау? Не болды десең, біртүрлі екенсің ше. Дәріңді ішіп жүрсің ба өзі? Өрезейді дейтіндей. Өзі неға әкеліп тастап, тастап кетіп, қайтып келіп. Қараңдар, шашы әдемі, бірақ сәл кожаны дұрыстасаң, сосын киімді дұрыстасаң, красавчик болып жатсаң, короче. Так, не істесем екен енді, мен үйіме жеткізіп салады енді бұл. Мен сан аэропорт, аэропорт емес, ұшақ дейміз, короче, кішкентай кезімізде андай дым көрмеген сияқты. Ойбай, абайлашы, право сатып алғансың ба өзі? Давай, короче, кетші бар. Артымнан келмеші енді, қорқатын болып қой сенен. Сенің үйіме, сенің үйің емес шығар, иә? Кіре берейін. Ойнау артынан келе жатыр, тез тығылайын. Ойнау отырып қалған несі? Так, мына жаққа тығылайыншы. Ай, басым. Так, и все ровно. Ойбай, мына жақта кет. Ту, кетші бар, мен сенен қорқамын уже. Кет. Піш, піш. Бассейн ішіне түсеміз. Бассейн ішінде сөйлеп жүрмей, әйтеуір балық құсап. Так, мына қарай былай нәрселер. Ой, тоқта. Ей, жынды. Былай, былай, былай. Опа, ой. Сау болыңыз, ағай. Ой, абайлашы, праваны сатып алғансың ба? Немене, оқымағансың ба? Мына мына жақта сөйлесіп жатыр. Го, мама. Жүрші, кеттік. Мамам бош, тез бол. Ай, болыңдар, болыңдар, давай, давай, тез, тез, тез. Мынау кім? Так, ойбай, мынау бағана, ай, ақ шашты бәле. Ура, мама болады мынау маған. Мына жақта алшы бір бәле деп жатыр. Мен жамандап жатқан жоқ па осы? Жамандасыңдар, шаштарын жұламын қазір десең, е. Болды, қояйық. Так. Сестренка, мен не істейміз, мамам екеуміз не істесем екен бұған? Өздерің біліңдер. Жарайды. Кеттік, мама, өзіміз білеміз. Ойбай, мама, дұрыстап жүгірші. Правасы жоқ адам ұқсап, машина ұқсап. Ой, сметахка дейді. Сметана мама деймін сен. Ана жақта менің розовый шашты мамам жүр. Ал мына жақта мен сметана мамам. Ойбай. Ай, қарасай маған, хм деп кетіп бардым. Ренжіп. Эх, жарайды, бұл екінші мамам дұрыстап қарайтын шығар. Сметана мамам ғой менің. Ән берген, сән берген, деп еркелете салайық енді, былай мақтанып жатқан соң енді. Мамочка моя, дорогой моя, мен қарным аш, мама. Мен қолымды жуып алайын, сосын каша істеп берші. Су мынаның ішіне кіріп кеткенсің ғой, қолымды жуамын деп. Так, мама, мам, загрузка болып қалды. Розовый шашты мама ұқсап. Мама, болса, маған каша істеп берші. Мен каша жеймін, каша, давай, каша істеп бер. Так, холодильниктің ішінде ма, не? Свежий ма өзі? Мен отырайын мына жақта күтіп. Ура, каша істеп береді. Мен мамамның түрін қараңдар. Басымда қалпақ андай андайға ұқсап қалды ғой. Ғалымдар андай басына тағып қойды ғой, андай қылып ше. Андай көзілдірік сияқты бір бәлелер, сол сияқты ше. Так, мама не істейін дегенше, үйлерді қарайық. Мына жақта вечеринка болып жатыр, не болып жатыр әйтеуір. Так, мына жақта апай, не, мына жақта тұр екен әлі. Ана жаққа алты адам сияды екен. Ту, мама, загрузка болмай, тез болшы. Мен мына жақта үйімді аралай берейін. Мама мына жақта не істеп жатыр? Гитараларды қойып жатыр екен. Ну ладно. Ойла, тамағым ауырып кетті ғой. Так, мына жерде отырайыншы. Мама, мен бөлмелерді қарап келейін. Екінші этаж бар ма, не? Ё-моё, құлап қалайын ба ана жерге келіп? Так, ойбай, басым ай. Мынау, мынау мынандай бөлме екен. Так, мынау терезеге басым түсіп келе жатады. Так, мынау мамамның комнатасы ау деймін, иә. Мына қараңдар. Так, енді не істесем екен? Не дейді? Ой, мама, болды, ренжідім. Мен каша жегім келіп тұр, басқа нәрсе жегім келіп тұрған жоқ ше. Дұрыстап қарашы, бар, тағы қарап көр, болу керек. Мен мына жақта өтірік жылай тұрайын, мына жаққа бұрышқа тұрып алып. Вот, терезеге мініп алғансың ғой. Ешкім жоқ. Жаңа көрші бір кітай қыздар да жоқ мен сияқты. Ана жақта мама деген розовый шашты бірінші мама гитара тартып жатыр екен. Мына жақ гараж, мына жақ. Так, мама бірдеңе береді ау деймін қазір ше маған. Мама, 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 не бересің маған? Диван үстіне мініп алайық. Так, о, мама бірдеңе дейді қазір маған. Короче, іш пысып кетті. Енді не істейміз? Іш пысқаннан кейін біз, мама сатып бермепті. Так, іш пысқаннан кейін біз бірдеңе сындырайық ше. О, ана жақта камера тұр екен бір, маған қарап. Бері кел, не қарайсың маған, бері кел. Ой, бойым жетпей қалды. Мына жақта былайынан секірсем бе екен? Сөйтіп секіріп көрейін, тағы ойнамын ілінбейді. Ту, қолым, ой. Ура, вафли бар екен. Шоколадный вафли, шоколадный вафли. Так, қандай шоколадный болса екен? Альпен Голд шоколадный вафли болса екен күшті. Ой, фу, не мынау? Не свежий, еще мұздай ғой. Жемеймін, өзің ал. Басқа тамақ берші маған. Ура, тағы бірдеңе келеді. Ой, мама, мына жаққа келмей қалды. Мамам күтіп тұр мына жақта. Мәссаған, продукты жоқ қой мына жақта. Продукты, продукты, продукты. Фу, мама, мынау пицца деген не ғой, мұздай еще андай ғой. Не жоқ па? Мама, продукты жоқ екен айтпақшы. Бірге магазинге барып келейік, жүрсей. Короче, жаңағы ақшаштар енді қайтып келді. Машинаға отырамыз, кеттік, давай. Короче, мен скорость көбейтіп қойдым, қараңдар. Сендердің миларың ашып отыр ма? Міне, скорость азайтып тастадым. Так, енді мама екеуміз. Мама, короче, болды, мен, ой, мама, қашшы, мама, қаш. Ой, мама, қаш деймін. О, яблоко, чипсы. О, ана қызылын аламын. О, мороженое, вау. Давайте, мама, сіз маған угощать етесіз. Ой, мынау ақшашты нервқа тиді ғой. Так, шоколадный аламыз. Ой, мынау не болып кетті? Короче, тағы скорость қосайын ба? Ой, ақшашылар, сендер уже нервқа тие бермеңдер, болды. Немене тонап жатсыңдар? Барыңдар, кетіңдер. Бабай жіберемін қазір, бабай алып кетеді, бабай. Ай, мама, түсші, мама, түс деймін мен саған. Ой, мама, ренжімші мен саған. Короче, магазин аралап, үйге келдік енді. Мама, жүрсей. Мынау екен ғой біздің үй. Дин дейміз да, қашамыз. А, мама телепортациямен келді, ал мен уже жүгіріп келдім. Есікті аш, мам. Так, мама, білесің ба, Не айтайын деп жатыр едім? Ё-моё, мына ішінде деген көп шоколад, маколад, анандай бәрі бар. Мынаның бәрін мен жеймін ғой мамаға бермей. Нем бар? Алма бар, чипсы бар, екі алма, андай қызыл түрі мен жасыл түрі бар, кока кола бар, мороженое бар. Короче, холодильник мама өзі орналастырар, мен былайынан сала салайын. Так, мама, енді тамақ берші ана продуктылардан. Ой, мама, тағы загрузка болып қалдым ба? Не болды саған тағы? Ту, мама, берші. Бұл не болды? Сметана, мама. Ойын қызық болып жатқан кезде че-то діріп тастадың ғой сен. Мама, что случилось? Мама деймін, мына қараңдар. Уа-ха-ха-ха. Так, короче, мама, саған не болды деймін. Ой, блин, мама, айтсай. Мен ішінен былай. Ой, мама, мама, тастамашы мені, мама, қайдасың? Мама, тастамашы мені, мама, қайдасың? О, жоқ, мама, жоқ дейміз. Короче, енді сала алғанымша салдым даусымды. Хо-хо. Бір жылдан кейін. Ой, арқам, ай, ауырып кетті ғой. Че-то продукты жоқ ау деймін. Ойбу, таусылып қалған ғой. Тым болмаса алма сатып алып келейінші. Ойбай, басым. Мынау енді менің жеке нем, бет қолымды жуып че-то. Ойла, мен кешке дейін ұйықтаппын ғой. Так, че-то ұйқымды аша алмай жатырмын. Мынандай үй сатып алу керек. Мынандай көршілер әдемі үй сатып алған. Енді анам тастап кеткеннен кейін. Ай, ой, ё-моё, тағы құлап жатырмын. Тұр, ей, неменеге құлай бергенмін мен? Ой, мен күшім жоқ екен, тамақ жемеппін. Тамақ жеп алайыншы. Жүгіреміз, жүгіріп жүгіріп шаршап қалдым ғой. Ой, мынаған да құлаған не сен? Ой, үстім су, тоңып жатырмын. Ой, так, о, ақша беріңдерші, қыздар, ақша. Че-то бұл қыздар андай не, жұмыртқа іздеп жүр ау деймін. Ана қараңдар, жұмыртқа несін, не істеп жатыр ғой. Ну ладно, магазинге бара берейін. Жылап бара берейін ба? Ей, нормально бәрібір. Мына жақта кілең ағылшындықтар болып кеткен ғой. Так, үйді қарайықшы мына жақтан. О, мына жақта хаус бір бәле деймін ше. Че-то қазір жазуымды дайындап алайын. Короче, айтатын сөзім дайын. Так, терезесінен қарайық. Че-то ешкім жоқ. О, нағыз келді осы ау деймін үйдің егесі. А, жоқ, ту, бір үйдің егесі қайсысы? Мынау ма? Жоқ, мынау жоқ, жоқ, мынау, мынау жоқ. Ту, қайсысы? О, мынау деймін, ақша берейін деп жатыр. Так, түрімді дұрыстап алайын былайынан. Рахмет, рахмет, thank you, thank you дейміз да. Сосын қазір не істесем екен? Көп ақша беріп қойыпты маған. Қарамаңдар, ей, кетіңдер. Мен өзім осыған керек нәрсемді сатып алайын. Үйім қаяқта еді? Мына жақта ма еді үйім? Жүріп қашып кеткен ба, немене, бәле? Так, бізге амандасып жатыр. Жарайды, рахмет, рахмет. Так, үйімізге телепортпен бара салайықшы. Так, көршінің үйіне қараңдар. Осындай үй сатып алу керек. Енді мен киім сататын жаққа барайыншы. Жоқ, ең алдымен жейтін тамағымды алып алсам, потом неге бара саламын. А то киім бар, тамақ жоқ болып қалса, біртүрлі аш қалармын. Мәссаған, қараңдар, жұмыртқаның несі бар екен. Ну ладно, мына жаққа барамыз, магазин кіреміз. Касса адам жоқ екен. Ну ладно, біз өзіміз бара берейік. Ең алдымен пицца алам и алма алам, красный алма. Так, төледік, әйтеуір өтірік елес кассаға. Түрімді қараңдар. Так, енді бізге киім сататын жаққа бару керек. Былай тез бара салайық енді. Так, секіреміз, уи дейміз. Ой, мына жаққа түсемін ба десем, баспен түстік қой. Ой, менің сестренкам да кірді. Так, мынау екен ғой киім сататын жер. Банкке кіріп бара жатырмын. Так, енді киім алмастырамыз. Вот, міне менің киімім. Енді ақшасын төлейміз, кетеміз. Ура! Мен енді не істесем екен? Жаңа үй сатып алайыншы, айтпақшы. Жұмыс істейін. Мына жақта былайынан қарап көрейін өзіме былайынан. Адамдар келіп қалуы мүмкін. Короче, мен банкте жұмыс істейтін боламын. Ал кеттік, ал адам күтеміз. Ой, че-то адам жоқ қой. Не істесем екен? Басқа жұмысқа барайын ба? Так, мына жақта бір адам әлі пенсиясын әлі алмапты. Ну ладно, келіп алып кетеді, бірақ қашан? Ту, мына жақта мен елестермен жұмыс істейтін болдым ау. Қазір адам келмесе, басқа жұмысқа барамын. Есікке де қарадым, че-то жоқ. Алмам да таусылып қалды, болды, кетіңізші бар. Так, бұл жақта емес, мына жақта емес. О, осы жерде жұмыс істейінші мен. Келіңдер, келіңдер, менің жақсы кафеме келіңдер. Кафе ма? Жоқ, торт сататын жеріме келіңдер, келіңдер. Короче, келсеңдерші енді, елестермен жұмыс істеп шаршап кеттім. Болыңдар, келіңдер, адамдар. Тек мына қарап көрейін камерадан. Че-то бір адам келе, келе, келе жатыр. Келе, келе деп қалдым ғой. Так, мына жақта керек затымызды алып алайық ең алдымен. Мен не аламын бірақ? А, міне, келе жатыр, келе жатыр. Алахай. Ой, мына жақта жұмыс істейікші. Келе жатыр. Вот, это мой сестренка. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Маған әлемдегі ең тәтті торттарыңыздан бересіз бе? Жарайды. Қазір қарап көрейін, сіз отыра беріңіз, иә, мам? Мен қазір былай не істейін, бара беріңіз, мен дайындап жатырмын. Окей, міне, мына отырыңыз, дайын дастархан. Вот. Келіңіз, отырыңыз. Мына жаққа отырыңыз. Бұл бүгін ғана дайындалған, ойбай, ақшамды тығып қояйын. Бүгін ғана дайындалған өте дәмді тамақ. Менде тамағымды жеп алайыншы, қарным ашып кетті. Былайынан жүріп жүріп жейміз. Так, енді ана жақтан тағы торт алайын, апарайын. Өте дәмді екен, тәтті. Ас болсын. Енді ақшаны бересіз ба? Бет аузыңызға тығамыз. Келіңіз, аузыңызға саламыз. Өйстіп бере бере беріңдерші, немене бомж қылып көріп қалдыңдар ма? Нормально ақша берсей. А, бәсе. Сау болыңыз. Сау Бұл менің болыңыз. кафем емес. Хи-хи-хи-хи. Так, енді новый жұмыс бастап үй алам. Бірнеше айдан кейін. Мә, ой, менің жұмысым мына жақта екен ғой. Қазір, достар, білесіңдер ме, мен қазір отельдің бастығым ғой. А, міне, қазір былайынан бұрыла салам. Ой, ой, ой. Право алмап едім. Былайынан қоя береміз, себебі мен, бұл менің кафем ғой енді. Неме қарамай ақ қойыңдар енді. Өзгеріп кетті қой. Мынау менің бірінші клиентім. Міне, скині қараңдар. Әдемі ютубер бұл. Бұл менің екінші клиентім. Блогер өзі. Скиндері әдемі өзі. Короче, менің кафе отелімде осындай блогер, ютубер қыздар ғана тұрады да. Қысқасы, достар, біздің история аяқталды. Сендерге ұнаса, комментарийге жазып, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Всем пока-пока.